Соңғы 2 күннен бері еліміздің бір қатар аймақтарында соққан қатты жел кесірінен шатырлар ұшып, ағаштар құлап, көліктер қирап жатыр. Мәселен, Қарағандыда жойқын дауылдан құлаған ағаштар үш бірдей көлікті басып қалған. Қираған темір тұлпарларды кім қалыпқа келтірері әзірге белгісіз. Дауылдың қатты болған сонша тіпті ағаштар түп тамырмен жұлынып көліктердің үстіне құлаған. Темір тұлпарлардың сауытын тығыған мақты. Су жаңа RAV 4 маркалы көліктің үстіңгі жағы мен айнасы бүлінсе, тағы екі машинаның үстімен шынысы сынған. Жүргізушілер қатты желден келген шығын көлемін есептеп жатыр. Ал Талдықорғанда екпіні секундына 20 метрге жеткен жел облыстық әкімдік пен мектептің шатырын зақымдады. Сондай қаланың біраз бөлігі жарықсыз қалған. Жалпы жергілікті төтенше жағдайлар қызметіне 70 тұрғыннан өтініш түсіпті.